мемлекет басшысы жаңа жарлық шығарды енді бұдан былай қорғаныз сыртқы істер министрліктерінен өзге орталық атқарушы органдардың басшылары жыл бойы халықпен тұрақты кездесу өткізуге тиіс атап айтқанда бірінші жетекшілер азаматтарды жеке қабылдайды коммерциялық емес ұйым өкілдерімен кездесіп бұқаралық ақпарат құралдарында брифингке шығады ал кездесулер кестесін жыл сайын оныншы қаңтарға дейін үкімет бекітеді ал егер өңірлерде қандай да бір жағдай нашарласа орталық органдар басшылары жұртпен кестеден тыс кездесу өткізеді әрі бірінші жетекшілер халықпен әлеуметтік желіде де жүздесіп отыруға міндетті онлайн кездесу уақытының төрттен бір бөлігі баяндамаға қалғаны сұрақ жауапқа арналуы керек ал жұрттың мәселесін шешу жолдар оң күннен кешіктірілмей жариялануға тиіс ал үкімет кездесулердің қортынсын жарты жылда қарауға жет.